Зомби вирус адамға жұғуы мүмкін бе? Осыған ұқсас әңгімелер соңғы кезде жиі айтылып жүр. Халықаралық медиалар және ғалымдар миға бірден әсер ететін көз қанталап қорқу сезімі жоғалатын түсініксіз вирус туралы жиі айтуда. Зомби вирус адамға жұғуы мүмкін. Солтүстік Америкада мидың дегенерациясын тудыратын өте қауіпті емі жоқ жұқпалы ауру тарады. Жануарлар арасында әсіресе бұғылар мен бұландарда бұл вирус жиі тарап жатқанға ұқсайды. Тіпті болашақта адамзатқа қауіп төндіруі мүмкін дегенмен қазіргі таңда бұл вирус адамдар арасында тіркелді ме? Бұл қандай вирус? Бірге тексерейік. Алдымен көпшілік айтып жүрген вирустың өзіне тоқталсақ. ақш ауруларды бақылау және алдын алу орталығының мәліметінше бұл вирустың ресми атауы Chronic Wasting Disease немесе қысқартып айтсақ CWD деп аталады. Қазақшалайтын болсақ, тауысатын созылмалы ауру, яғни белгілі бір органды не ағзаны ұзақ уақыт бойы тауысып, сарқып бітпейінше тоқтамайды. Дегенмен, қазіргі уақытта қорқуға еш себеп жоқ. Адамдар арасында бұл ауру әлі анықталмады. Әзірге тек жануарлар арасында зомби вирус бұғылар, бұландар және ала бұғылар арасында өте жұқпалы. ақш-тың 32 штаты мен Канаданың 4 провинциясынан бөлек Норвегия және Оңтүстік Кореяда тіркелген. Вирус жұқтырған жануар аз уақытта салмақ жоғалтады, жүйке жүйесіне әсер етіп, жүргенде сүріну белгілері байқалады. Қазір жиі тарап жатқанмен бұл вирус алғаш рет 1967 жылы Колорадода тіркелген екен. Вирустың адамға жұғуы туралы ақпарат қайдан шықты? Біріншіден, соңғы жылдары әлемдік кинематографияда адамдар арасындағы зомби апокалипсис туралы фильмдердің көптеп шығуы. Оның бірі болмаса да біреуін сіздер көрдіңіздер. Мысалы, «Поезд в Пусан», «Ходячие мертвецы» немесе «Я легенда» сияқты фильмдер көрерменнің санасына ой салары анық. Екіншіден, әрине ғылыми зерттеулер себеп. ақш ауруларды бақылау және алдын алу орталығының мәліметінше, кейбір зерттеулер бұл вирустың адам тектес приматтарға, яғни маймылдарға қауіп төндіретінін жазған. Мысалы, ақш ұлттық биотехникалық ақпарат орталығының зерттеуінше 2017 жылға дейін CDW ауруы маймылдар арасында байқалмаған. Алайда, 4 маканның қатысуымен болған кейінгі зерттеу нәтижесінде вирустың маймыл ағзасына пайда болуы мүмкін екенін растады. Дегенмен, зерттеу әлі күнге дейін жалғасып жатқандықтан адамдарға жұғу қаупін анықтау қиын. Оны біз болашақтың еншісіне қалдырамыз. Дүниежүзілік денсаулықты сақтау ұйымы және ақш ауруларды бақылау орталығы вирус адамдар арасында әлі тіркелмесе де сақтық шараларын қолдану керек екенін ескертті. Әсіресе аңға шыққан тұрғындарға міндетті түрде бұғының не бұланның етін толық қанды тексерістен өткізу керек дейді. Ал сіз қалай ойлайсыз, болашақта зомби апокалипсис болуы мүмкін бе? Пікіріңізді комментке жаза кетіңіз, видеоны бөлісіп, каналға тіркеліңіз. Шындыққа сіздің де таласыңыз бар.